Қайырлы күн достар, мен бүгін өзіме ұнайтын тақырып фокус жайында айтайын деп тұрмын. Фокус, назар. Бұны фокусты бір жерге қоймасаңыз, сіз жәнегі интернеттен келіп жатқан ақпараттардың қайсысы сізге керек, қайсысы сізге керек емес, соны ажырата алмай жатасыз деп. Менің өзіме осы фокус өте қатты әсер еткен. Оны қалай фокусты бір жерге қоюға болады, сол жайында айтамын. Ол үшін маған каналыма тіркеліп, жәнегі қоңыраушаны басып қойыңыз. Фокус ол сен зейінді бір жерге қойып отыру, оны жан тәніңмен, жүрегіңмен және денеңмен. Абай Құнанбаев айтады ғой, ақыл қайрат жүректі бір дейсті. Бір жерде бір жұмыс істеген кезде сіз ақылыңызды, қайратыңызды, жүрегіңізді және бірдей ұстап, ең бірінші жұмыс жасағанда зейініңізді 10-15 минут, ең бірінші 5 минуттан бастаңыз. 5 минут жан тәніңізбен сол жұмысты істеп бастаңыз. Сонан кейін 10 минутқа қойыңыз, одан кейін 15 минутқа жәнегі зейінді қою, назарды, фокусты қою. Содан кейін жәнегі біз мысалы ақпараттарды, күндегі ақпараттарды, жарнамаларды естіп жатамыз, гаджеттерден күніне 15-20 мың ақпарат естейміз екен. Соны қайсы бізге керек емесін білмей жатамыз. Сол кезде осы біздің зейініміз келіп көмектеседі екен. Зейінді дұрыс қолданбасаңыз, сізге жәнегі керексіз ақпараттар көп санаңызға еніп кетеді және санаңыз улана бастайды. Сол үшін біз зейінімізді күнделікті жәнегі тамақ ішсек те, кино көрсек те, бір кітап оқысақ та, сол жәнегі таймерге қосып қойып, ең бірінші 5 минутқа қосып қойып, 5 минутта сол істі жасап көріңіз. Негізі 15 минуттан бастайға мен өзім 15 минутқа қойып, сол шаруаны 15 минут ештеңкені ойламай, тек қана сонымен ғана істесеңіз, жәнегі таймеріңіз біткенде, ол шаруаңыз бітпесе, тағы 15 минутқа қойасыз. Егер де ол шаруаңыз бітетін болса, ары қарай басқа нәрсені жасаған кезде осы таймерді қойып, зейінді бақылауға ұстауға болады. Ішкі ресурстарды бір нүктеге қойған кезде сіздің өміріңіз кардиналды өзгергенін байқайсыз. Оны салыстырып көресіз, бұрын қандай болды, жәнегі істеген шаруаңыз енді қандай дамып келе жатқанын байқайсыз. Біздің өміріміздің өзі таймерден тұрады. Сондықтан да біз өмірімізді ары қарай және құнды, тиімді пайдалану үшін бүгіннен бастап және өмірдің өз уақыты келгенде тоқтайды екенін сезініп, ары қарай өзіміздің қабілетімізді ашып, мына өмірде Алланың берген қабілеті болады. Және де өзіңнің жәнегі ата бабаңнан берілген қабілеттер болады. Сол қабілеттерді ашуға тырысуыңыз керек. Жалпы осы қабілеттер жайында Алладан берілетін және өзіңіздің жеті атаңыздан берілетін қандай қабілеттер болады, сол жайында білгіңіз келсе, менің каналыма тіркеліп, лайк басып қойыңыз. Жалпы мен өзім өмірімде осы фокусты қолданғаннан кейін мен сіздерге айтып отырмын, өмірімде өте қатты әсер етті. Қай ақпарат керек қазір мен тыңдасам да, көрсем де интернеттен қай ақпарат өзіме керек емесін тыңдамауға және осы көмектесті. Әйтпесе зомби болып, өзіңіз басыңыз ауырып, және қабылдамай жатасыз көп ақпараттарды. Сондықтан баршаңызға, өмірлеріңізге жәнегі бақыт, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Ізгі ниетпен, әсем.